Жумакүл Маханова түркістандық диқан. Бақша дақылдарын өсірумен айналысатын шаруа Астана қаласында өтетін оңтүстік ауыл шаруашылығы өнімдері жәрмеңкесіне аттанып барады. Елордамыздың 20 жылдығы қарсаңында өткізілген жәрмеңкеге кәсіпкер осымен 4-ші рет қатыспақ ниетте. Бұл жолы диқан жалпы салмаға 13 тоннаны құрайтын өнімін нарыққа шығармақ. Осы облысымыздың атынан жаңағы неге Астанаға тарту ретінде обыш алып кетіп баратырмыз. Ассортимент. Жүзіміміз бар, алмамыз бар, қара өрігіміз бар, одан кейін бар, болгарскиіміз бар, чесногіміз бар, одан кейін бар, асқабағымыз бар, соның бәрін алып кетіп баратырмыз. Бізге енді сол жақта әкімшіліктің қойған бағасымен біз сатамыз. Оны жаңа көп адам сұрақ қойып атыр, сізге минус болмайды ма дейді, бізге минус болмайды. Себебі мынау жаңа Бақытжан бауырыма мың да бір рахмет, бізге мынау алып баратқан жаңа машинамыз, біздің барып келуіміздің барлығын сол әкімшіліктер төлейді. Биыл өңірде қуаңшылықтың болғанына қарамастан диқандар діттеген межені орындап отыр. Осы уақытқа дейін шаруалар Ресей, Беларусь, Латвия, Германия мемлекеттеріне 500 мың тонна, Қазақстанның солтүстік өңірлеріне 1 миллион тонна өнім жөнелтті. Ал Астанада жыл ішінде 4-ші рет өткелі отырған жәрмеңкеге ауыл шаруашылығы өнімдерінің 28 түрін қамтитын 17 мың тоннаны елорданың нарқына ұсынып отыр. Тауардың бағасы Астана қаласы әкімдігінің ұсынысы бойынша бекітілетін болады. Ол сома жергілікті бағадан 15%-ға кем. Астана қаласының әкімдігімен арнайы баға ұсынылды бізге. Сол баға бойынша 22-23 қыркүйек аралығында Астана қаласында сатылады. Жалпы осы мерекенің қарсаңында Түркістан облысы тарапынан 4-ші рет жәрмеңке өткізіліп жатыр. Бұға дейін жалпы 17 мың тоннаға жуық ауыл шаруашылығы өнімдері ұсынылған 4 жәрмеңке өткізілді. Осы шараны өткізуге өңірдің 35 ірі және қосалқы шаруа қожалықтары мен кәсіпкерлері атсалысып отыр. Жәрмеңке Астана қаласында қыркүйек айының 22-23 жұлдызында өтпек. Қасым Хабибуллаұлы, Нұрболат Әмір, Нар Ньюс.